Баршаңыз қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге үй жағдайында жасалынатын сырдың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басып қойыңыз. Ең алдымен таза кастрөлімізге сүтімізді құйып, газымызды орташа отқа қоямыз. Bir қасық тұз салып, араластырамыз. Жұмыртқа мен қаймақты біріктіріп, бір келкі маса болғанға шейін араластырамыз. Қайнайын деп тұрған сүтіміздің үстіне дайындап алған массаны құйып, араластырып тұрамыз. Біздің сырымыз, болашақ сырымыз тез дайындалады, газдың қасынан кетпей, осылайынан араластырып тұрасыздар. Сонымен қатар, осы видеоның астына комментарий қалдырып кетіңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліңіздер. Алдын ала сүзетін затымызды дайындап аламыз. Дуршлагпен осылай ыдысты дайындап, бетіне марля қоямыз. Массамызды ыстықтай құямыз. Суын сорғытып аламыз. Сар суын төкпейміз. Сар суынан бауырсақ, құймақ жасасаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Суын барынша сорғытып аламыз. Ешқандай сар су қалмау керек. Осылайынан барынша сығып аласыздар. Сырға әдемі форма беру үшін кез келген осындай сопақша болмаса домалақ ыдыстар қолдансаңыздар болады. Мен осындай қаймақтың ыдысын қолдандым. Бетін тегістеу үшін осындай стаканның көмегімен тегістеп алдым. Сырымыз жақсы дайындалу үшін, дайын болу үшін салқын жерге 6 сағатқа болмаса түнге қалдыру керек. Бетін тегістеп алған соң ауыр затпен бастырып қоямыз. Біздің сырымыз дайын. Үй жағдайында өте жылдам жасалынады. Сіздер де дайындап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Осы видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар.